бастаман бүгінгі өтетін тақырыбымыз технологиялық процестерді автоматты басқару жүйесі. Технологиялық процестерді басқарудың автоматтандырылған жүйесі деп отырғанымыз технологиялық объектіні басқаруды қабылдаған тілге сәйкес оңтайландыру үшін қажетті автоматтандырылған ақпаратты жинау және өңдеуді қамтамасыз ететін адам машиналық басқару жүйесі. Технологиялық процесті жүргізу үшін басқару объектісіне әсер ететін тиімді ықпалды басқару дейді. Егер бұл басқару адамның қатысуынсыз жүзеге асса, оны автоматты, ал адамның қатысуымен болса, қолмен басқару деп атайды. Жалпы технологиялық процестер орындалатын барлық өндіріс жабдықтары басқару объектілеріне жатады. Алайда технологиялық процестің өзі де басқару объектісі бола алады. Әр объектіде физикалық шаманың берілген мәнін сақтандырып, немесе оны берілген бағытта өзгертіп отыратын басқарғыш құрылысы болады. Басқарғыш органы арқылы объектіге белгіленген қызмет алгоритм орындауға мүмкіндік беретін арнайы әсерлер беріліп отырады. Технологиялық процесс берілген қызмет алгоритмі бойынша өткізу мақсатында объектіге сырттан берілетін арнайы нұсқаулар жиынтығы басқару алгоритмі деп аталады. Яғни бұл жерде физикалық шаманы берілген мәнін тұрақтандырып, немесе оны берілген бағытта өзгертіп отыратын басқару құрылысы болады деп отырғанымыз, яғни біздің өткен сабақтарда өткенде микроконтроллердің бұл жердегі басты рөлі анықталып отыр. Басқарғыш құрылғы деп отырғанымыз сол микроконтроллер мен жағынған бағдарламалық бөлігі және аппараттық бөлігі жиналған құрылғыны басқарғыш құрылғы деп аталады. Басқарғыш органы арқылы объектіге берілген қызмет алгоритмін орындауға мүмкіндік береді, арнайы әсерлер беріліп отырады. Арнайы әсерлер деп отырғанымыз бұл жерде яғни датчиктің сезімталдығы, яғни сезу өлшеу арқылы берілген басқаруға берілген сигналдарды арнайы әсерлер деп бұл жерде белгіленіп отыр. Технологиялық процесті берілген қызмет алгоритмі бойынша өткізу мақсатында объектіге сырттан берілетін арнайы нұсқаулар, яғни сырттан берілетін сигналдар жиынтығын басқару алгоритмі деп атаймыз. Өткен сабақтарда біз алгоритмнің қандай болатынын білдік, иә? Яғни сырттан келген ақпарат басқару бағдарламасына беріледі. Датчик арқылы өлшеніп, түрлендіргіштер арқылы түрленіп, ол өңдеуге беріледі. Өңдеуден өткен соң қайттан сыртқа кері байланыс болады. Бір-бірімен байланысты және басқару алгоритмімен сәйкес өзара әрекеттесе жұмыс жасайтын автоматты басқару құрылысы мен басқару объектісінің жиынтығы автоматты басқару жүйесі деп аталады. Қысқаша біз оны АБЖ деп атасақ та болады. Яғни мына жерде сызбада көріп отырғандарыңыздай, сыртта келген ақпарат бірінші өндірісте бірінші жоспарланады және өндірістен есепке алынады, талданады, реттеледі. Бұл жерде өндірістегі алгоритмді көруге болады. Технологиялық процестің дұрыс өтеуіне сәйкес басқарылатын шаманың берілген уақыт аралығында ұстап отыруға керекті мәнін алдын ала берілген мән деп, ал фактілі, яғни процестің өлшенген мәнін нақты қазіргі деп атайды. Реттелетін шаманың алдын ала жоспарланған және нақты мәндерінің арасындағы айырмасын келісілмеген айырымдық шама деп атайды. Яғни біз технологиялық процестерді басқаруда ең бірінші біз басқару шамасын беріп алуымызға болады. Яғни ол алдын ала берілген мән болып табылады. Белгілі бір басқару құрылғысына, мысалға температуралық датчикте температураны ұстап тұру керек болатын болса, ол басқарылатын шама
мысалға 35 градус болатын болса, сол 35 градустан өшіріп қосуын ұстап тұратын мәнің алдынан ала берілген мән деп аталады. Алым сабақтауда көрсетіп кеткен жобалардың осындай теориялық мәні болып табылады. Алдын ала берілген мән болып, яғни. Ал фактілі, яғни сол процесс болып жатқан кезде өлшенген мәнін нақты деп атайды. Ал реттелетін шаманың алдын ала жоспарланған және нақты мәндердің арасындағы айырмасын келісілмеген шама дейді. Мына сызбада көріп отырғандарыңыздай басқару құрылысы басқару объектісімен тура және кері байланыста бола алады. Басқару объектісі ол электр және ақпараттық өлшеу жүйелері арқылы болады. Яғни басқару объектісі бізде белгілі бір объекті болып табылса, медициналық орталық немесе бір аудиторияның іші. Ал басқару құрылғысы ол біздің автоматты басқару құрылғымыз, яғни микроконтроллердің көмегімен жасалған басқару құрылғымыз болып, басқару палатамыз болып табылады. Яғни ол тура байланыста және кері байланыста болады. Біздің жаңағы алып отқан, мысалға алып отқан жобамызда, мысалға алып отқан жобамызда температураны өлшеп және белгілі бір температурада ұстап тұру, басқару осы жерде мысалға келтірсек болады. Яғни температураны басқару объектісінде 35 градус деп қойған болсақ, сол 35 градусты ұстап тұру, яғни тура байланыс болады. Ал кері байланыс, ол басқару объектісіндегі температураның түскеніндегі ол кері байланысқа түседі. Яғни электр жетегінің күштік каналында және ақпараттық өлшеу жүйесінде өңдеуге түсіп, олар кері байланыс арқылы жүреді. Бұның бәрі электр тоғының көмегімен болатын процестер. Негізі технологиялық процесстерді басқару, кәсіпорын ресурстарын басқару, өндіріс ресурстарын басқару, өндірістік орындаушы жүйе, мәліметтерді жинау және диспетчерлік бақылау, технологиялық құрылғымен басқару, контроллердің деңгейі деген бірнеше бөліктерден тұрады. Яғни кәсіпорын ресурстарын басқару арқылы, өндірістегі ресурстарды басқару арқылы, орындаушы жүйе арқылы, яғни және де мәліметтерді жинап диспетчерлік бақылау арқылы осы технологиялық процестердің автоматты басқару жүйесі құрылады. Назарларыңызға рахмет. Осы бүгінгі тақырып осымен тәмам. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар және дәптерге конспект алыңыздар.